Сәлеметсіздер ме? Эфирде дабыл, студияда Айнұр Омар. Павлодарда 17 жастағы жігіт туған анасымен өгей әкесін өлтірді деген күдікпен қамауға алынды. Қайғылы оқиға 16 наурыз күні Павлодар қаласындағы Көктем саяжайында болған. Бұл туралы ақпарат өткен аптада тараған болатын. Бүгін оны полиция өкілдері де растады. Қайтыс болған екі адамның бірі 37 жастағы әйел. Оған бірнеше рет пышақ салынған. Ал 28 жастағы ер адамды балталап өлтірген. Полицейлер қылмысқа күдікті ретінде қайтыс болған әйелдің 17 жастағы ұлын ұстады. Өлген ер адам баланың өгей әкесі екен. Ішкі істер департаментінің мәліметтеріне сүйенсек, күдікті сот санкциясымен қамауға алынды. Аталған факті бойынша тергеу жүріп жатыр. Қайтыс болған кісілер бүгін жерленді. Петропавл орталығында мерекеге арналып құрылған декорация құлап, бір адамды басып қалды. Қазақстан Конституциясы көшесіндегі көрнекі арка сол маңнан өтіп бара жатқан қыздың үстіне құлаған. Жәбірленуші жедел ауруханаға жеткізілді. Петропавл денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметінің хабарына қарағанда қыз нөмір 3-ші қалалық аурухананың травматологиялық бөлімінде жатыр. Дәрігерлердің айтуынша 22 жастағы қыз бел омыртқасынан жарақат алған. Есін білгенімен жағдайы ауыр. Ол ауруханада жатуы мүмкін. Конструкцияның құлауына күшті жел себеп болуы мүмкін. Еске сала кетейік, өңірде 19-20 наурызда ауа райына байланысты ескерту жарияланған болатын. Ақтөбеде көктайғақтан құлап мертіккендер саны артты. Көктайғақ салдарынан жүздеген адам ауруханаға түсті. Қазіргі уақытта облыстық жедел жәрдем ауруханасының қабылдау бөлімі лық толы. Мұнда бірі аяғын, екіншісі қолын сындырып келіп жатыр. Дәрігерлер де күшейтілген тәртіппен жұмыс істеуге көшкен. Тіпті рентген аппараттарына да ұзын сонар кезек. Дәрігерлер есеп бойынша 3-4 сағатта 200 адамға көмек берді. Айта кетейік, Ақтөбеде көктайғақ салдарынан көліктердің, автобустардың жүруі қиындай түсті. Әлеуметтік желіде қоғамдық көліктердің жолда тайып кетіп, тұрғындардың көмек беріп жатқанын көруге болады. Сонымен қатар жолдар жабылып, республикалық тас жолда кезекшілік қойылды. Полиция жолды бақылауға алды. Ал көшедегі көк мұз үстінде конькиін киіп алып, мәнерлеп сырғанаған тұрғынның видеосы желіге тарап кетті. Оқырмандар көшеге әдейі мұз айдынын жасап қойғандай екен деп комментарий қалдырып жатыр. Сәуір болмай, тәуір болмайды. Бүгін синоптиктер тағы бірқатар өңірге дабылды ескерту жасады. Кей өңірлерде күн күрт жылып, өзендер арнасынан тасуы мүмкін. Ал Астана қаласында су басу қаупі бар, 27 участок анықталды. Әрқайсысы бойынша атқарылатын жұмыс түрі, қажетті материалдар мен қаржы көлемі және жауапты атқарушылар белгілі. Бұлай деп төтенше жағдайлар департаментінің өкілі мәлімдеді. Жалпы биыл қыста Астанадан 3 миллион текше метрге жуық қар шығарылған. Астана су қоймасында 133 миллион текше метр бос орын бар. Жауапты мамандар көктемгі ағын суға дайындығын осылай түсіндірді. Ал барлық жұмыстарға бюджеттен 857 миллион теңге бөлінген. Қазіргі таңда төтенше жағдай қызметінің жергілікті атқарушы органдарының күш құралдары бір топқа жұмылдырылып жинақталды. Қазіргі таңда қалада 693 адамды және 191 бірлік техниканы құрайтын жасақ құрылған. Осы және топтың негізгі мамандануы мүмкін болатын төтенше жағдайға уақытылы ден қою, олардың салдарын жою болып табылады. Өскеменде зейнеткерді үйіне кіріп тонады деген күдікпен 3 жігіт ұсталды. Оқиға 8 наурыз күні болған. Өскеменнің іргесінде тұратын 59 жастағы зейнеткер полицияға бетперде киген адамдардың үйіне тапаншамен басып кіріп, қомақты ақша мен алтын бұйымдарын тартып әкеткенін хабарлаған. Тонаушылар жәбірленушінің аяқ қолы мен аузын скотчпен матап тастаған. Үй иесінің аулада тұрған көлігін айдап әкеткен тонаушылар оны жарты жолда тастап қашыпты. Ұрылар жәбірленушіге 1,5 миллион теңге көлемінде шығын келтірілген анықтады. Күдікті 3 адам бұл істерін алдын ала жоспарлаған, тіпті қаруларына ден сайлап алған. Күдіктілердің екеуі Шығыс Қазақстанның тумасы болса, бірі Алматы облысының тұрғыны. Жастары 21-35 аралығында. Олардың екеуі бұрындары сотталғаны белгілі болды. Күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Олар тонаған заттарын жарым жартылай ғана қайтарған. Көлікті қуған полицей желіде ақтаулық полицейлердің түннің бір уағында автокөлікті қуған видеосы жарияланды. Видеода полицейлер мінген автокөлік жол ережесін бұзған автомобильдің артынан түскен сәтін анық көруге болады. Полицейлерден қашқан жүргізуші тағы бір полиция автокөлігіне соқтығысқан. Куәгерлердің айтуынша оқиға 30-шы ықшам ауданында болған. Жол көлік оқиғасы болған жерге жедел жәрдем шақырылды. Өткен жолы ақтау полицейлері жол ережесін бұзған жүргізушіні дөңгелек жарғыш құрылғының көмегімен тоқтатқан болатын. Дабылдың бүгінгі шығарылымы осы. Сау болыңыздар.